Есболат Айдабосын, Қызыл Сақа, әңгіме. Көксерек фильмі, ауыл қараборбайларының асық ойнайтын эпизоды. Құйтақандай құрмаштан ұтылып қалған ұзын тұра қараулық жасадың ба деп бөлтірікті тартып алды. Ақыры жанжалға ұласты. Ашық, ашық деп тілі жаңадан шығып келе жатқан ұлым асаутайдай тулап кетті. Атамнан қалған ат көрпенің атаңның тері сіңген төсеніп жүр деп әжем марқұм беріп еді. Үстінде жалаң бұт отырғаны ойда жоқ, Сергейге ұмтылған көкпаршыдай қопан-қопан етеді. Күнде өзі ойнап жүрген ойыншығын теледидардан көргеніне аң-таңау сірә. Үйдегілер оның бұл қылығына мәз болысып жатыр. Мен ноутбугымды құшақтап келесі бөлмеге бет алдым. Бізде талай рет көшені басымызға көтеріп, асық ойнап асыр салушы едік. Мұқынын сым темірмен мытып, өзімізше тарылтып қойған көнето шалбардың ағамыздан қалған. Қос қалтасын толтырып, талай мәрте масайрап қайттық. Талай мәрте ұтылып, ұнжырғамыз түсіп, ауыл балаларының тілімен айтқанда сып сипалан болып та келдік. Ұзын тұра секілді ересектерден әлім жеттік көрген кезімізде жетерлік. Менің бір көршім болды, өкіреш деп қоятынбыз, шынаты Самат. Бойы 2 метрге жете қабыл, қолы да сала құлаш. Сол өкіреш біздің ауылдағы мергеннің бірі. Біздің ауылда негізі асықтың майын ішкен мерген екеу. Біреуі Украин көшесіндегі орыс, Украин ұлтының өкілдері тұратындықтан сөйтіп аталып кеткен. Петька. Петьканың шын атын әлі күнге білмейді екен. Аты Петька болғанмен заты қазақ айтеуір. Өкірештің сұлбасы ебедейсіз болғанмен асыққа келгенде епті. Бар денесімен созылып барып шоқып атады. Ал Петька жалпақ бас, қамыт аяқ, жұдырықтай бала. Сақасын жер бауырлатып жібереді үнемі. Екеуі талай мәрте жекпе-жек ойнап көрді. Олардың ойыны тым ұзаққа созылып кетеді. Аяғына дейін көріп отыра беруге елдің тағаты жеткен емес. Содан ауыл балалары ақылдаса келіп, бес асықтан ғана беріп тайталастырып байқады. Мұндай бәсекенің қанша мәрте болғанын білмедім, мен бесеуіне куә болыппын. Соның үшеуінде өкіреш, екеуінде Петька жеңіске жетті. Ал біз секілді шала мергендермен олар сол қолымен ойнайды. Соның өзінде шақ шалекейімізді шығаратын сабаздарын. Өкірештің үйінде өзінен басқа жалғыз әжесі ғана болатын. Адуынды кемпір еді. Күйеуі соғыстан оралмапты. Сол кісінің қызынан туған бала десетін мұны. Мал дегенде сынық мүйіз тарғыл сиыры ғана бар қорасында. Жарықтық жануарды туар алдында ғана суалтады. Әйтпесе қысы жазы сауады. Бұты бұтына шалынысып, ыңыршағы шығып жүрсе де жылда бұзаулайды. Бірақ жылдағысын тайынша кезінде кәдеге жаратып жібереді. Соғымға сояды, я болмаса базарға шығарып, ақысына өкіреш пен әжесі шырттай киініп келеді. Ата марқым мұндайда бұлқан талқан ашуланады. Мал басын өсірмейсің бе аша, өкірештің әжесін бүкіл ауыл солай атайды. Жылда сойып жей бергеннен бірдеме шығады дейсің бе, анау балаң үйлене дертен қалың малына да бір қара керек қой. Қиналсаң маған бер, мен ақ ақысыз пұлсыз бақып берейін. Қалағаңның өкірештің атасы әруағы үшін десе де әлгі кісі. Тә жоғалары Құдайдың бергені болады. Оның бетіне қарап отырғанда не табам, жарық дүниемнің тойына жинағаным жетеді деп теңдік бермейді. Біз сабақтан келе салып, қора тазалап әлек болып жатқанда, өкіреш арбасын сүйретіп, көшенің басындағы құдыққа бет алар еді. Содан кешке қарай сүйретіліп, келе жатқанын көресің. Осы аралықта асық ойнайды. Одан кейінгі міндеті жалғыз сиырдың алдынан шығу. Мал өрістен қайтар қызыл іңірде кәрі жас түгел ауыл сыртына жиналады. Үлкендер картаның қызығына түссе, бозбалалар доп қуалайды. Ал біз секілді шикі өкпелер асық ойнаймыз. Арамызда өңкейіп өкіреш жүреді. Өкірештің менен 4 жас үлкендігі бар. Сабаққа кейде бірге шығамыз, көп сөйлемейді. Тек мектепке кірер кезде бірер ауыз тілдесіп үлгереміз. Әңгімені бастайтын мен. Бүгін қанша сабақ? Ол басын бір қасып алып, сұраққа сұрақпен жауап қайтарады. Сенде ше? 4 сабақ. Онда мен 3 сабақтан қашып шығам. Интернаттың артында, интернаттың арты біздің асық ойнайтын алаңымыз. Жолығайық. Айтпақшы, қанша асық алып шықтың? 10. Жалдан алмай қалсам бересің бе? Өкіреш өмірі мектепке көп асық апармайды. Ары кетсе 4 асық бір сақамен барады. Бірақ қайтарда былғары сөмкесінің жартысын толтырып қайтады. Берем дейсің, бұл сөзді қуана-қуана айтасың. Өйткені өкірештің ұтатыны белгілі. Ол ұтып жатса өзіне жанкүйер болып отырған біз секілділерге де Құдайдың бергені. Бір асығыңды 2 асық қылып қайтарады. Сол себепті өкіреш ойынға кіріскенде біз оның тілеуін тілейміз. Өзгелер асыға таргезде ішімізден ала мысық, зу-зу, суф-қарға, суф-қарға деп қарғап отырамыз.
Алда-жалда даудамай туындай қалса, ақ қарасын айырмастан өкірешке жақтасамыз. Өзіміздің тілде оны одақ деп атаймыз. Одақтың міндеті де оңай емес. Боксшының секунданты секілді шыжбалақтап шырпыр болып жүргенін. Қашан қалыптасқанын кім білсін, әйтеуір біздің ауылдың асық туралы жазылмаған заңы болатын. Ол бойынша, егер ойыншының сақасы ағаштың түбіне немесе үй қабырғасына тақалып түссе, оның өзі немесе одақтастары жай солдат деп айту керек. Агараки қарсы жағолардан бұрын как солдат деп қойса, онда ойыншы еңкеймей тікесінен тік солдатша қақиып тұрып атуға мәжбүр болады. Ал сақа аңдаусызда әлдекімнің аяғына тиіп кетсе, жатсын немесе кетсін деп жамыраймыз. Жатсын деген сөз бірінші шықса, сақа сол орнында қалады. Ал кетсін бұрын айтылса, онда әлгі аяқтың иесі күшеніп тұрып бір тебеді. Егер өзінің одақтасының сақасы болса, ақырын ғана тігулі асықтарға қарата түрте салады. Сол секілді ататын кезбен шертетін сәтте қолың тайып кетіп, сақа басқа бағытқа ұшып кетсе, мұртым бар деп үлгеру керек. Қарсыластар мұртың жоқ деп шығады әдетте. Егер сен бірінші айтсаң, қайыра атуға рұқсат беріледі. Әсілі майда шүйде бәсекелерде әркім өз қотырын өзі қасейтіні белгілі. Мұндай одақтар өкіреш секілді мықтылар тайталасқа түсетін ірі ойындарда ғана құрылады. Әрі оның мүшелері ретінде айтқанынан қайтпайтын өжет, даукес, төбелескіш, бастысы жолдасын жауға бермес сенімді балалар таңдалады. Менің көршілік жақындығымды ескеріп, өкіреш одақтың қызметінен шеттеткен кезі жоқ. Менде оның сеніміне селкеу түсірген емеспін. Мінекей өкіреш атуға ыңғайланып тұр. Аңға шабар тазыдай танауы қусырылып, көзі шатынап кетіпті. Бас бармағы мен сұқ саусағының арасында қызыл сақа ортеке де ойнақтайды. Шиырып-шиырып, сол қолына жиналған асықтарға шақ еткізіп ұрды. Бұл үйреншікті әдеті. Енді салағылаш бойымен жауар бұлттай төніп барып, тігулі асықтарға қызыл сақаны сақпаның тасындай жіберіп кеп қалады. Қызыл сақа да қанды балақ бүркітте үнемі діттеген жеріне тегі шақ. Қызыл сақаның шық етіп тиген даусымен өкірештің бәтенкесінің топыраққа қолп етіп түскен үні қатар шығады. Осы сәтте біз де бейне бір тайымыз бәйгеден келгенде шу ете түсеміз. Біріміз жүгіріп барып, шеңбер сыртына шыққан асықтарды қағып аламыз. Өйткені өкіреш төрт асықтан артық ұстамайды. Айтпақшы, өзге балалардың алақанына үшеуі әрең сиғанда өкірештің дәу қолына төрт асық еркін еніп кетеді. Өкірештің бір кемшілігі аяғы шамадан тыс үлкен. Әсіресе үш табан ойнағанда қиын. Сол кезде 42-ші размерлі етік киеді-ау шамасы, оның үш табаны өзгелердің бес табанына татитын. Сондықтан ол неғұрлым қатты атуға тырысатын. Өкіреш үндемегенмен қулығы бір басына жететін бала. Ойыннан сән кете бастаса, дау тудырып жіберуі оп-оңай. Ондайда көбіне жұппай жасайды. Ереже бойынша асықтың бәрін алшысынан немесе тәйкесінен тігуге тыйым салынған. Олай еткен күнде жұппай болады. Асықты көріп отырған балалар ханталапайға салып талап әкетеді. Оның арты белгілі, қызыл кеңірдек дау тіпті төбелеске де ұласуы мүмкін. Біреу жұппай болған жоқ, біреу болды деп өзеурейді. Ақыры ойын тарқайды. Өкіреш осы жұппай жасаудың шебері. Ауылдағы асық құмар өкірешке әжесінің ұрсқанын көрмеппін. Өзі ғана емес, өзгеге де қатты сөйлетпейтін. Алда-жалда тисе қалғандар, өкірешке әлімжеттік жасағандар болса, сол күні ғашы әжеден сыбағасын алады. Тіпті мектеп мұғалімдері де өкірешке батып ұрса алмайтын. Содан болар өкірештің оқу үлгерімі нашар. Көбейту таблицасын білмей, сұрақ белгісінше бүктеліп тұрғанын талай көргенмін. Асығымның санына жете алмай жүрмін. Түстен кейін келіп санап берші, деді бір күні үйге келе жатып. Қуанып кеттім, өйткені оның асығы туралы аңыз көп ел арасында. Оның қай жерде жатқанын өзінен басқа ешкім білмейді. Құмарлығым артып барады. Әрі асығын санап берсем, ақысына бір сақасын сұрасам деген дәмем де бар. Түстен кейін шарбақтан секіріп түсіп салып ұрып бардым. Қолымда әкемнің есеп шоты. Өй, бұғалтыр боп кеткенсің бе, деп бір кекетіп алып, қорасына кіріп кетті. Үлкен бір қанарды мұқшыңдап көтеріп шықты. Не, үйіңде мөшек жоқ па, деп мысқылдадым. Оны да бір түйреп алғым келгендей. Бірақ өкірештің өз есебі бар екен. Мөшек құрысын бір құрыса, деп міңгірледі қанардың жайын аузын буып тұрған қалмақ шалыс байлауды шешіп жатып. Асықтарың дымданып бара жатса, кептіріп, дегдітіп алғанға мынадан қолайлысы жоқ. Күн шуаққа аузын ашып қоя саласың, жаймалап әуре болмайсың. Асығыңды қанарға сақта, деді тап бір жаңалық ашқан адамдай даусын көтере сөйлеп. Менде қанарға салатын асық қайдан болсын, әжем айран құятын дорбасының біреуін берген.
Бар байлығым соның бір бүйірін ғана толтырарлықтай. Ондай пұшайман халімді өкірешке айтып, өзімді төмендеткім келмеді. Мол қазына тауып алып, соны санауға кіріскен дүние қоңыз қарақшыдай отыра қалып, санақшылық қызметіме кірістім. Сөйтсем, мен де ол кезде өкіреште сауатсыз екенмін. Кешкілік қойларды қораға қамарда бір шұбатқаннан ақ санап тастаушы едім, 300-ден кейін шатаса бердім. Әрі өкіреш асығын ұрлап алатындай, дауыстап санасаңшы, бір емес екі асық лақтырып жібердің деп төбеңнен төніп тұрса, қай бір жартасың, діңкелеп кеттім. Ақыры менің шамамды байқады білем, үндемей келіп қанарға қайта салып алды. Мен отырмын қызыл асық, ақ асық, жасыл асықтарға жаутаңдап қарап. Бұлар шірік шалып, мұртымы жүлген ескі асықтар ғой, сақаларым мен жаңа асықтарым бір бөлек, бірақ олар бұдан аздау деп қояды мұрын астынан мүңгірлеп. Асығын жүзге жеткізе алмай жүрген мен пақырға бұл сөздердің қандай әсер еткенін шамалай беріңіз. Өкіріштен бақытты, өкіріштен бай адам жоқ шығар деп ойладым сол кезде. Үшінші сыныптан төртке көшкен жылы өкіріштің әжесі қайтты. Талайды көрген кейуана бас аяғы бір апта төсек тартып жатып, ұзын сарының кезінде үзілді. Өкіріштің сол кезде өкіріп жылағанын бірінші рет көрдім. Әсіресе қабір басында зарлағаны сай сүйегіңді сырқыратады. Содан бері де тұйықталып кетті. Ашылып ештеңе айтпайды. Асық ойынына да баруды тоқтатты. Асуы көрші қолаңның мойнында. Бар ермегі тарғыл сиыр мен одан туған қасқа бұзау. Қашан көрсең жем шөбін беріп, астын тазалап жүргені. Тарғыл сиыр бөтен адамды жолатпайтын шайпау. Бастапқыда өзі сауып жүрді де, кейіннен түбегейлі суалтып жіберді. Сол жылы күзге салым әжесінің жылына сойды. Байқұс бала әбден бағыпты, ақтарылып түсті деп келді әжем кешкілік шай үстінде. Жарықты қасиетті мал екен, әші өлген түні мөңіреп шығып еді, бауыздар кезде қыңқ демей жатты деп атамда қостады құдай қосқан қосағын. Кәрі малдың еті қатты болушы еді, мына сиырдікі құнажындікіндей балбырап тұрып пісті ғой деп әңгімеге араласты сол жиында қазан ошаққа бас көз болған шешем. Енді о дүниеде де әші апа тарғыл сиырын сауып ішетін болады деп әңгіменің соңын әзілге аудармақшы болған маған үйдегілер алая қарады. Сол күні тіпті сол бір аптада біздің үйдің ғана емес бүкіл ауылдың әңгімесі осындай болғаны анық. Екі адамның басы қосыла қалса талқыланатын тақырыптың бірі тарғыл сиырдың семіздігі мен өкіріштің өзгеше мінезі. Ауыл адамдарының арасында жанынан шығарып, асырып айтатыны да бар. Ұры алып кетпесін деп өкіреш жанына қонады екен. Бұқалар артылмасын деп құйрығына шүберек таңыпты деген қисынды қисынсыз лепірмелер де болды. Осы лепірменің ішінде маған қиындау тигені өкірештің екі ғана асығының тағдыры. Жұрттың сөзіне сенер болсам, өкіреш қырманша Керімқұлдың баласына асыға апарып беріп, жарылған арпа алғанмыз. Айырбастаған яғни. Ол арпа мен тарқыл сиырды бордақылаған. Ел жұрт, өй мына баланың қуын қара деп басын шайқаса, менің басымды басқа ой кеулейді. Өкіреш өйтпеу керек еді ғой, өйткен күнде де екі ғана асықты түгел бере салмаған шығар, өзімше өкпелеп жүрдім. Маған бергенде мен ақ атама көрсетпей қамбадан жем ұрлап берер едім ғой деген арам ойым да жоқ емес. Бір күні қой бөлісіне өкіреш екеуміз ұзынды қысқалы болып кетіп бара жатқанбыз әдеттегіше. Жол ортасына жеткенде мә демесі бар ма, есім шығып кетті. Есің шықпағанда нен қалады, өкіреш өз қолымен атақты қызыл сақасын беріп тұр. Бұрын бір ойынға бере тұршы дегенде мұрты бұзылады деп азар да безер болатын қызыл сақаны дәл қазір саған басы бүтін сиға беріп тұр. Асықты қоямын деп мұрын астынан міңгір етті. Қимасын алыс сапарға аттандырып тұрған адамдай. Қызыл сақаны жалма-жан қалтаға сүңгітіп жібергенімді білем, неге деп сұрап үлгермедім. Нағашыларымның ауылына көшетін болдым. Олар қалада тұрады. Асық ойнайтын бала жоқ шығар онда деп түсіндіріп жатыр. Осы жерде сұраудың сәті келді. Екі ғана асығыңды не істемексің? Оны жемге айырбастап жібергем. Бүгінгі диалог осымен бітті. Мә саған керек болса, сырттай өкірештің асығына мұрагер болып жүрген арман қиялының тасталқаны шықты. Бірақ бір өзі 100 асыққа татитын қызыл сақа қалтада. Осының өзі мол олжа. Қызыл тайпақ атанған қошқардың шикіл сақасы үшін талай дау болған. Қалай ерсең де алшысынан түсетін тайке тұрғаны сирек. Оның осы бір қасиетіне күмәнданып, қорғасын құйылған деп талайлар өзі өреді. Ары шықып, бері шықып, салмақтап көреді. Бірақ өкірешіміз бақпайтын. Мұны қойшы асқардың баласына 100 асыққа айырбастап алған, пожалуйста, 100 асыққа бәстесейік елдің көзінше шағамыз деп тап беретін.
Ондай байлар қайдан болсын, өзеурегендер өзді-өзді күңкілдеп барып, желі шыққан доптай басылып қалатын. Сол қызыл сақа құдайдың құдіретімен менің қолыма тиді. Ал әженің жылын бергесін төп нағашылары келіп өкірешті алып кетті. Өкіреш сол кеткеннен мол кетті, жолымыз қайта түйіспеді. Мен қызыл сақамен ойнап жарытпадым. Басқа бапкерге барғанда жүгірмей қоятын текті жүйрік секілді қолыма жақпады. Өкірештің саусақтарына арнап жаралғандай үлкен деу екен. Петька қайта-қайта сұрады. Әуелгіде 100 асыққа айырбаста деп жалынды, бермедім. Кейіннен 200 асыққа тік жекпе-жек ойнайық деді. Ереже бойынша бір асық 200 асықтың орнына жүреді. Көнбедім. Есейіп, қыздарға қырындайтын жасқа келгенде әжемнің сандығына салғанмын. Бертінде студент болдық, үйлендік, жеке дара шаңырақ көтердік. Қызыл сақа көне тоз ат көрпемен бірге алыстағы ауылдан Астанаға жетті. Сол қалпы, екі ұлым асық атуға жарап қалды бүгінде, әсіресе қызыл сақаға құмар. Әйтеуір олар үйіргенде алшысынан түсе деп тілеймін. Әңгіменің соңы. Достар, арнамызға тіркеліп, әңгімені соңына дейін тыңдап, лайк басып, пікір қалдырып, әдеби арнамыздың дамуына үлес қоса отыруларыңызды сұраймын. Баршаңызға Алла разы болсын, келесі кездескенше сау болыңыздар.